Ұлттық кодқа ерекше мән беру керек. Бұл шешуші мәселе. Бұны мысалдар келтіріп отырып түсіндірейік. Ерте кезде біздің бабаларымыз былай деді: бір жылдығын ойлаған адам бидай егеді. 10 жылдығын ойлаған адам тал егеді. Мәңгілігін ойлаған адам ұрпағына ізгіліктің санасын егеді дейді. Ескіліктің санасын егеді дейді. Ізгіліктің. Ізгіліктің. Осы ізгілікті іздейік. Қазақ халқына келді, көп адамдар көшіп келді ғой бізден, кетті бәрі. Анау шешендер болсын, басқалы бәрі бізге рахмет айтады. Өзі аш отырып, соларға бөліп берген, мен өзім көзімен көрдім. 44 жыл шешендер келді үйге. Анда үйіміз бар, қоржынтам. Bir жағын босатып бердік. Өздері айналып кеткен, үстімізді беріп жатырмыз, адам етіп алдық. Сол жақсылықты олар ұмытқан жоқ. Ал осы ізгілік қазаққа қайдан келген? Код осында жатыр. Қазақтың коды қайда жатыр? Неге басқа халықтан? Қазақ ерекше бауырмал, ерекше мейірімді, рахымды. Соны түбін іздейікші. Бұның түбі біздің эрамыздың ар жағында 7 ғасырдан басталады. Біздің жерімізде адамгершіліктің ілімі жасалынған. Оған ешбір планетадағы адамдар таласа алмайды. Мен сіздерге қазір түсіндіріп берейін. 626 жыл біздің эрамыздан бұрын Алыбер Тоңаны парсылар у беріп өлтірді. Сонда өлер алдында олып кеткісінің айтқан сөзі бар: мені мәрт деп санаңдар, ол менің жалпы атым болсын деді. Осыдан кейін түрік қалаларынан еліктеу шықты жаңағыске. Кәсіпкерлер шықты. 10-20-сы бірігіп алады, ақшаны табады. Өнген ақшаны не істейді? Өзінің отбасына ғанасын алады да, қалғанын бәрін елге таратып отырады. Содан баған ақи деген сөз шықты. Ақи деген жомарт деген сөз. Содан түрік халқы біздің эрамыздан бұрынғы 7 ғасырдан 11 ғасырға шейін бүкіл әлемді мойындатқан. Бұндай ал қазіргі біздің бизнесмендеріміз бәрін ішке қарай тығады. Сыртқа біреуді шығармайды. Ал неге аналар олай етеді? Көрдіңдер ме, ұрпақ қалай өзгереді? Содан кейін, осы ілімнен кейін, бұл жаңағы ақи ілімі деп табылды. Мәрттік жасау, халыққа барлығыңды бер, өзің қанағат ет деген нәрсе. Содан бір 11 ғасырда баласығында құдат-құбылық жазылды. Осында жауан мәртіліктің негізі салынды. Бұның 4 негізі бар: ақыл, әділет, рахым, дәулет. Осы 4 негіз салды. Кейін 4 негіз салынғаннан кейін бұл жауан мәртілік. Кейін жауан мәртілік деген сөз парсың сөз деп шықты. Бізге бір болады ғой. Кейін Шерали, Әзербайжанның ғалымы, этимологиясын зерттеп, тамада деген сөзде өнген жауан мәртілік, баяғы қазақтың жомарт деген сөз. Ал тамада деген тамның егесі, үйдің егесі дегенді білдіреді. Тамада деп жүргеніміз сол түріктің көне сөзі болып шықты. Араб парсың сөз емес. Онда бұл ілімді жасаған, ат берген қазақ, олай болатын біз оны жаған қазақ. 11 ғасырда дүние жүзінде жауан мәртілік ілімі терең дамыды. Кейін 12 ғасырда парсыларда кабуснама келді. Ол анадан кейін құрылды. Жаңағы 4 негізді алып ары қарай таратып отырады. Осыдан кейін осы ілімді 12-13 ғасырда Қожа Ахмет Яссауи хал ілімін айналды. Хал ілімі бар, хал ілімі бар. Хал деген бүкіл дүниедегі ілімді айтады. Материал мирден туған нәрселер. Ал хал деген көңілден көңіл нәр алады. Осыны айтады. Енді бірақ бұны кемел адам онда да. Бірақ бұл кісі пенделіктің кәмелеттік жолығына түсті. Яғни адамды керемет қып тазалап даярлау керек ана дүниеге. Бұл кісінің кемшілігі осында жатты. Ал ана енікі инсанияттың кәмелеттігі. Құдат-құбылікті. Абай осы жол ұстанған.